Аргентиналык теннисши Хуан Мартин дель Потро Майамиде өткізілетін турнир туралы сұхбат беріпті. Фит спорт ресурсының жазуынша спортшы үшін биылғы маусым сәтті басталған. Жуырда ол өз мансабындағы алғашқы мастерсті бағындырып, Индиан Уэллс чемпион атанды. Голландық Робин Хаасе мен Майамидегі кездесуін аргентиналық екінші раундтан бастапты. Қазір ойын туралы көп ойламауға, нақты мақсат қоймауға тырысамын. Жарысқа алаңсыз қатысып, өмірдің осы бір мезетінен ләззат алуды ойлаймын. Бұл деңгейден көріну үшін көп тер төктім. Бірақ өзіме жағдай жасау керектігін ұмытқан емеспін. Теннисші соңғы айларда қатты шаршығанын айтады. Бұл моральдық тұрғыда да ауыр тиіп отыр. Майамиден кейін ол үзіліс жасап, ойын күнтізбесін реттеп алмақ. Майамиде дель Потро қатарынан 4-ші турнирге қатысты. Малия Шапова денсаулығының нашарлығанын мойындады. Лента Рудың жазуынша бұған жанкерлердің твиттердегі жазбасы себеп болған. Жанкер билет алып қойған турниріне сүйікті теннисшісі қатыспайтынын айтып қамығыпты. Бұған жауап қайтарған Шапова өзінің өкпесінен дәрігерлердің ауа көбігін тапқанын, алдағы 3 апта бойы ұшуға тыйым салынғанын айтып ақталды. Бірақ спортшының жігерін құм қылған келеңсіздіктер мұнымен шектелмейді. Соңғы кездері сол жақ иығын жиі мазалап жүр. Тіпті Индиан Уэллстегі турнирдің алғашқы айналымында күшейіп кетті. Ауырғанымды білдірмеу үшін ақыры жарыс басталардан 30 минут бұрын жергілікті наркоз жасалды, дейді Шарапова. Бокстан бұрынғы әлем чемпионы америкалық флот Мэйуэзер ағылшын премьер-лигасындағы Ньюкасл футбол клубына инвестиция құюды жоспарлап отыр. Спортс ресурсының жазуынша боксшы бұл клубтың ісі өрге басу үшін мадридтік Реалдың шабуылшысы әрі ескі танысы Криштиан Роналду артық етпес деген ойда. Ньюкаслдың инвесторы болу мен үшін қиын емес. Мен бұл қаланы жақсы көремін. Өйткені мұндағылар өмірдің мәні неде екенін біледі. Сондықтан тың ұсыныстарды қабыл алуға қашанда әзірмін. Маған спорттың барлық түрлері ұнайды, бірақ қаржы құярда жүрекке емес, ақылға жүгінемін, дейді Мэйуэзер. Бұған дейін спортшының аралас жекпе-жекке қатысуға рұқсат беретін лицензияны алу үшін құжаттарын тапсырғаны хабарланды. Былтыр тамыз айында боксшы UFC чемпионы Конор Макгрегорды бокс ережесімен жеңіп кетті. Осылайша ол шамамен $300 миллион табыс тапты. Лешала боксшы спортпен қош айтысатынын да мәлімдет. Инсайдерлік ақпаратқа сүйенсек, Мэйуэзер бірнеше ай бойы аралас жекпе-жек ережесі бойынша жаттығып жүрген көрінеді. Ал жақын арада ММА лицензиясын алады. Флойдтың мүмкіндігін букмекерлерде бағалап үлгерген. Егер Конорға $100 қойсаңыз, $110 қылып қайтарасыз. Ал Мэйуэзерге бәс тіксеңіз, кемінде $650 олжалайсыз. Аса ауыр салмақта бұрынғы әлем чемпионы Тайсон Фьюри дивизион элитасының құрамына асықпай оралуды көздеп отыр деп хабарлайды Boxing News. Фьюримен келісім жасауға қызығушылық танытқан Mushroom Boxing промоутерлік компаниясының басшысы Эдди Хирн экс-чемпионмен болған келіссөз туралы баяндады. Джошуа мен Фьюридің жұдырықтасқанын қалаймыз, бірақ сайып келгенде Тайсон рейтингі төмен 3 қарсыласпен кездесуді жоспарлап отыр. Содан кейін биікті бағындыру. Біз бұл туралы Фьюримен сөйлестік, алайда ол атаған қарсыластарға ешқашан ақша бермеймін, дейді Хирн. Boxing News-тың жазуынша, Тайсон Фьюри келесі айқасының қашан өтетіні туралы жақын арада айтуға уәде берген. Шамасы боксшы ежелгі бәсекелесі Фрэнк Уоррен мен күш сынаспақ. Ресейлік мәнерлеп сырғанаушы Загитова Миландағы әлем чемпионатында 2-ші орыннан көрінді. Спортбокс басылымына берген сұхбатында ол өзіне көңілі толмағанын және жөнді сырғанамағанын мойындапты. Қандай орын аларымды алдын ала болжамаймын. Өйткені біз робот емес, адамбыз. Бірақ сырғанағаным өзіме ұнамады. Осы жарыста жағымсыз күйде жүрдім. Бұған қобалжу да әсер еткен шығар. Олимпиада ойындарынан кейін қалпыма келдім. Жаттығу қарқынын баяу игердім, дейді спортшы қыз. Журналистің толысып кетпедің бе деген сауалына жауап берген Загитова мұны теріске шығармайды. Бірақ тамақты тартынып, ішіп аз мөлшерде жейді екен. Дене бітіміңді жасөспірімнің кезіңнен сақтап қалғың келсе, мұның маңызы орасан, дейді спортшы.